Қайырлы күн, құрметті әріптестер, мен сіздердің спикерлеріңіз боламын. Адам үйлесімді даму ұлттық институтының ғылыми зерттеу орталығында жетекші қызметкері Нағашыбай Асағын Көпбайқызы боламын. Сіздермен бүгінгі вебинардың тақырыбы адамның жеке қасиеттері, әлеуметтік эмоционалды дағдыларды қалыптастырудың шарты ретінде адалдық, әділдік, креативтілік, ашықтық, оптимизм сияқты ерекшеліктердің тұлғалық эмоциялардың өзара әсерімен енуі бойынша проблемалық дәріс сабақты қарастырамыз. Өздеріңізге белгілі Мартин Селигман, американдық психолог, позитивті психологияның негізін қалаушы, сол кісінің бағыты бойынша ары қарай сабақты талдауды жалғастырамыз. Адамның жеке қасиеттері әлеуметтік эмоционалды дағдыларды қалыптастырудың шарты ретінде. Бұл жерде айтатынымыз мақсатты, яғни позитивті ата-ананың мәнін, мазмұнын, қағидаттарын ашу және ата-аналарға позитивті тәрбиенің негізгі ережелері туралы түсініктер беру. Ер адамдарға отағасы, әке ретіндегі рөлінің тек отбасы үшін емес, өздері үшін де маңызды түсінуге көмектеседі. Енді міндеттері, ата-ананың атқаратын міндеттері. Бұл жерде ұстаздар қауымы болғандықтан, педагогтар қауымы болғандықтан сіздердің назарларыңызға, яғни мұғалімдердің назарына ата-аналардың баланың жеке ерекшеліктеріне түсінуге және сүйіспеншілікке негізделген тәрбие стилін қолдану қажеттілігіне аудару. Яғни мұғалімдерді позитивті тәрбиенің ерекшеліктерімен таныстыру керек. Одан кейін мұғалімдерді отбасылық тәрбиедегі саналы әке болудың ұлттық психологиялық аспектілері туралы түсінік беру керек. Яғни ұлттық психологиямыздың әке рөлін түсіндіруіміз керек. Енді ұлттық құндылықтар бойынша айтатын болсам, ынтымақтастық, ұрпақтар сабақтастығы, ата-аналық қадір қасиет, отбасылық жауапкершілік, ата-аналық парыз, отбасылық игілік. Осыларға басты назар аудара отырып, біз қабан жырау бойынша айтатын болсақ, бақыт қайда барасың? Туысымен татуы, жаман сөз жоқ, шатулы, ынтымақты үйге барамын дейді. Мінеки, көрдіңіз ба? Бақытты отбасы қайдан шығады? Яғни, бірлік татуы бар отбасының баласы да тәрбиелі болып келеді. Сол себепті осы қабан жыраудың мысалын келтіріп отырмыз. Позитивті ата-ана, оны өздеріңіз де білесіздер, иә? Бұл позитивті ата-ана бойынша айтатын болсам, яғни қазіргі мәселе балалардағы, біздің қоғамдағы мәселеміз үлкен, балалардың мәселесі үлкен рөлде болып тұр. Өйткені бұл жерде біз көбінесе балалар қазір буллинг, кибербуллинг, суицидқа тап болып жатыр. Оның барлығының түбінде ата-аналардың балаларына мән бермеуінің сырында жатыр. Енді бір жағынан ата-аналардың бәрі жұмыс басты болып кетті. Екіншіден, позитивті ата-ананы қазіргі таңда көре алмайтын болып тұрмыз. Белгілі бір көрсеткіштермен қарнымыз ашады деп айтуға да болады. Яғни бұл жерде позитивті ата-ана мәселесі тәрбие құралы ретінде жан-жақты қарастыратын болсақ, яғни әлемдегі 25 елдің 30 жылдан астам уақыт жүргізілген зерттеулер позитивті ата-аналар болу принциптері болса, яғни жапон балаларының зерттеулері бойынша Европалы балаларының бірдей әсер ететіндігін көрсетті. Бұл жерде 2018 жылы Біріккен ұлттар ұйымы ата-аналардың дағдыларын дамыту бағдарламаларының арасында позитивті ата-ана бағдарламаларының бағасы жоғары екенін ресми түрде мойындады. Яғни Біріккен ұлттар ұйымы балалар қоры ЮНИСЕФ бағдарламасы бойынша айтатын болсам, 2015 жылдан бері насихаттап келеді. Яғни Еуропа кеңесінің министрлер комитеті 2006 жылы позитивті ата-ананы қолдау бойынша ұсыныстар қабылдады.
ұсыныстарды министрлер комитеті 2006 жылғы 13 желтоқсанда министрлердің тұрақты өкілдері 983 отырысында қабылдады. Енді біздің елімізде, яғни Қазақстан Республикасы Еуропа кеңесінің мүшесі болғандықтан, бұл ұсыныстарды қабыл алды. Біздің еліміз негізгі халықаралық құжаттардың көпшілігін ратификациялады және отбасыларды қолдау және балаларды дамытуға қатысты негізгі еуропалық ұстанымдарды мойындады. Енді сіздерге бүгінгі дәрістен не күтесіз деген сұрақ. Бірінші сұрақ. Екіншіден, позитивті ата-ана мәні мен қағидаттары және мазмұны қандай болады деген сұрақ. Үшінші, біз осы позитивті тәрбие деген не және қандай қағидаттар бар деген сұрақтарға жауап іздейміз. Бұл жерде айтатын болсам, осы біздің орталықтың қызметінің, яғни ғылыми әдістемелік қолдауы бойынша біз осы өңірлік білім беру басқармаларының қалалық аудандық білім бөлімдері арқылы байланыса отырып, ұйымдастырушылық қолдау, ақпараттық қолдау, озық тәжірибені анықтау, жария ету, сонымен қатар қызметті ұйымдастыру сапасына мониторинг жүргізу жұмыстарын ұсынып отырмыз. Неге? Өйткені қазір бала тәрбиесі өте ақсап бара жатыр. Біз қазір баланың тәрбиесіне өте назар аударуымыз керек. Енді алдарыңызға қазір мен бір мысал ретінде өмірден алынған практикалық мысалды алдарыңызға қоямын. Позитивті ата-ана қандай болу керек? Біз өзіміз балаға үлгі ретінде қалай таныламыз? Осы сұраққа жауап. А это к школе. Почти достроилась. Детям понравится. Выбираете новостройку? Новостройки Казахстана на крыше КЗ. Назар аударыңыздар. Дим, скорее гости придут с минуты в минуту. И поаккуратнее с бабушкиным сервизом. Да, мам, хорошо. Хорошо, что ты не полез. Деды вы оставляете на своем ребенке. Енді адамның жеке қасиеттері, яғни әлеуметтік эмоционалды дағдыларды қалыптастырудың шарты ретінде, яғни тәсілді жақтаушылар әр адамның бойындағы өсіп өркендеу үшін қажет нәрсенің бәрі бір дегеннен пікірді ұсынады. Яғни тек сол өскіндер өліп қалмай, яғни жайлы орта мен жақын адамдардың жағымды қарым-қатынасын қажет етеді. Біріншіден,
Джеральд Паттерсонның мәжбүрлеу теориясына келетін болсақ, яғни ата-аналар мен балалар арасындағы қарым-қатынаста олардың орынсыз әрекетіне дұрыс жауап берілмесе, оның салдары баланың бойында қоғамға қарсы қалыптасуына алып келеді. Ата-аналардың баланы позитивті тәрбиелеуі, баланың қабілетті ұштау, қызығушылығы мен көзқарасына құрметпен қарау, бала жан-жақты даму үшін толық жағдай жасау. Мұндай тәрбиенің ниетінің астында баланың жарқын болашағы жатқандығы көрінеді. Француз философы Жан-Жак Руссо бойынша айтатын болсам, өмірге ұрпақ келтіріп, оны асырау арқылы әке өзінің міндетін 1/3 ғана орындайды. Ол адамзатқа, қоғамға қызметкер, яғни мемлекетке азамат беруге міндетті. Осынау 3 міндетті орындауға қабілетті бола тұра, кімде-кім оны орындамаса айыпты деген екен. Бүгінгі таңда бала мен ата-ананың арасындағы мақсаттары. Екіншіден, баланың нақты мүмкіндіктері мен ата-анасын күтетін үміттің бар екендігі. Үшіншіден, баланың қызығушылығы мен оқу әрекет арасындағы қайшылықтардың бар болғаны. Мұндай жағдайда мәселені шешудің бір жолы баламен сөйлесу, яғни диалог құру. Дамытушы диалог дамытудың әмбебап құрады. Дамытушы диалогтың басты сипаты балаларымызбен қарым-қатынастағы ниетіміздің, көңіліміздің, ойымыздың тазалығымен анықталады. Мәселенің шешімін табу, қарым-қатынаста диалог қаралып, жүйелі пайдалану шартымен жүзеге асырылады. Өзара құрмет, сыйластық, сенім, махаббат болмаса, кез келген диалогтың мәні болмайды. Осындай қателіктер жіберген кезде әкелер не істеу керек? Яғни, әке болған алғашқы күннен бастап, нәрестені күтуге анасымен бірге қарым-қатынас жасай отырып, жаңағы өзінің міндетін атқару тиіс. Екіншіден, бала мен бала түрінде ойын ойнау өте маңызды. Қазір біздің таңда елімізде балалар неге дамымай қалған? Еліміздегі балалардың ойлауы, кейбір балалардың ойлауы өте төмен. Оның барлығы осы ойынның дамымай қалғандығы. Бала ойын ойнау арқылы өзінің шығармашылығымен ол ой өрісі өседі, өнеді. Ары қарай қоғамдық орындарда, атап айтқанда, саябақтарда, ойын алаңдары, скверлерде міндетті түрде ата-ана бірге серуендеуі керек. Яғни, кішкентай баламен жиі араласатын, олардың өтініштері мен сұрақтарын, қажеттіліктерін түсінетін әкелер балаларына әлемдік маңызды тұлғаға айналады. Яғни, балаға қамқорлық жасау екінші жағынан бақылау болып та табылады. Міндетті түрде ата-ана балаға қамқорлық жасап отыру керек. Және сырттай да бақылап отыру керек. Яғни, баланың ортасы қандай? Ол кімдермен араласып жатыр? Үйдегі ортасы, сырттағы ортасы, мектептегі ортасы, және де әлеуметтік желідегі ортасы. Осылардың барлығын ата-ана бақылап отыруға міндетті. Ары қарай айтатын болсам, балаларға ақылға қонымды талаптар қойып, оларға сабырлы, бірақ қатаң түрде орындалуын қадағалау керек. Бала тәрбиелеуде күш қолдануға болмайды. Ата-аналар осыны білгендері дұрыс. Яғни балаға психологиялық травма түседі. Айыптау да, тыйым салу да өте мұқият болу керек. Баланың эмоционалды әл-ауқатына не әсер етеді? Бұл жерде әлеуметтік экономикалық мәртебесі, одан кейін стресс және қысым. Стресс ол біріншіден дистресс, шағын стресс болып келеді, екіншіден стресс болады. Ол стресс ұлғая келе депрессияға ұшырауы мүмкін. Неге? Себебі
балаға уақытылы мән бермегендіктен, оның жаңағы өзінің мәселелері дұрыс қаралмағандықтан ол стресске шалдықты, ал стресстің арты депрессияға түсіп, күйзеліс болып, қазіргі таңда буллинг, кибербуллинг, суицид және де басқа да жағдайлардың орын алып жатқандығы осы ата-ананың эмоционалды қарым-қатынасының жоқтығы, әл-ауқаты ретінде оған қолдау көрсетулердің болмауынан бала стресске жиі түсіп жатқандығы белгілі. Осы кезде, енді осы стресс пен қысым болған кезде адамның бойындағы ұйқы бұзылады, ұйқысыздық пайда болады. Яғни ұйқының бұзылуы, оның болмауы. Депрессияға шалдыққан жағдайда балада ұйқы бұзылады. Негізі түнгі сағат 11-ге дейін адам баласы ұйқыға жату керек. Ал 11-ге дейін ұйқыға жатпаған адамның ол міндетті түрде стресі ұлғая береді. Әлеуметтік қатынастар бойынша айтатын болсам, яғни бұл жерде де қоғамдағы қарым-қатынас, эмоционалды қолдау барлығы осының ішіне кіреді. Одан кейін отбасындағы жағдай, отбасы ортасы, отбасының қолдауы, отбасындағы ата-ананың қарым-қатынасы. Бұл жерде барлығы елеп ескеріліп отырады. Неге? Себебі отбасындағы жағдай, кейбір отбасылар бар, толық емес отбасы, яғни әлеуметтік жағдайына байланысты, я болмаса отбасылық жағдайға байланысты ажырасудан болғандар болуы да мүмкін. Баланың дұрыс тәрбиесіне мән бермейтіндер де бар. Мінекей, осы отбасылық жағдайдан баланың өсуіне, өнуіне үлкен эмоционалды әрекетке келуі мүмкін. Одан кейін мектептегі климаты, мектептегі ортасы. Мектептегі климаты бұл жерде жаңада айтып кеттім, баланың ортасына байланысты. Баланың тәрбиесі баланың ортасына байланысты. Енді баланың климаты бұл жерде, мектептің климаты, яғни баланың ортасы қандай болса, мектепте ол сол өзінің мінез ерекшеліктерін мектепте де көрсетеді. Егер де мектепте барлығы дұрыс болып, тәрбие талбестен басталады дейді. Бұл жерде біз осы ата-аналарды қолдау институты ашылып отыр. Қазір сол институттың академиялық бір бөлшегі ретінде әрбір мектепке осы мектеп климатын сақтауға байланысты ата-аналарды сауаттандыру бойынша ашып жатырмыз. Енді ол жерде айтып кететін болсам, бізде негізі біздің осы жүргізіп жатқан вебинарларымыздың сіздер тек қана 20-30%-ын өздеріңіз жанама ретінде өзгертіп қоса аласыздар. Өйткені орталықтың жұмысы аттестациядан өткен кезде ескеріледі. Яғни мониторинг өткізесіздер, осыған байланысты мектептің климаты бар, отбасылық жағдай бар, мынау әлеуметтік қатынастар бар, әлеуметтік экономикалық мәртебесіне байланысты, баланың бойындағы стресс және қысымға да байланысты, сонымен қатар ұйқының бұзылуы, осылардың барлығын қамтып отырып, сіздер мониторинг жүргізесіздер. Яғни бұл жерде анкетаны жылына 2 рет анкета жинайсыздар. Мысалы, қазір ашылып жатырмыз ғой, жылдың аяғы желтоқсан айында бастап, одан кейін ары қарай жылдың ортасында және 1 рет өткізесіздер. Сонымен 2 рет өткізеді. Бұның барлық жұмыстарына, егер де бізден көмек қажет болатын болса, біз әрқашанда сіздерге көмек беруге дайынбыз. Еш қысылмай сұрауларыңызға болады. Келесі. Яғни көптеген зерттеулердің эмоционалды әл-ауқаттың оң әсер көрсетуі. Бұл жерде баланың үлгерімі, баланың және ата-ананың үлгерімі деп алайық. Яғни баланың сабаққа үлгерімі және де ата-ананың баласының тәрбиесіне үлгерімі деп алайық. Бұл жерде енді одан арғай психикалық денсаулық. Баланың психикалық денсаулығы қандай? Міне, осылардың барлығына үлкен мән беріп қарастырамыз. Одан кейін дағдыларды дамыту, қабылдау,
ойлау, сөйлеу, қабылдау және де басқа дағдыларды бойынша қарастырамыз. Ары қарай жаңа айтып кеткендей, мектептің климаты, ол да барлығы реттеліп қарастырылады осы сабақ бойынша. Енді стресс миға қалай әсер етеді? Бұл жерде қысқа мерзімді стресс, яғни бадамша пішіні, мына жерде бізде бадамша пішіні тұр, иә? Осы бадамша пішіні, яғни дене қауіп қатерді анықтауға және ашулану мен қорқыну сезіміне, яғни стресске төтеп берудің жүйке тіннің аймағы іске қосылады. Жоғарғы жағында қысқа мерзімді стресс болады. Яғни бұл қысқа мерзімді стресс дистресс деп болып келуі мүмкін, шағын ғана әрі қысқа ғана болады. Одан кейін бадамша без, бұл жерде ұлғайып ағзаға қауіп қатерге бейімделуі, яғни нақты қауіп қатердің болуын бұйырып тұрады. Одан кейін созылмалы стресс, бұл жерде кортизол өндірісі артады, яғни адамның өзінің ойлауына ыңғайлы туғызады. Одан кейін гиппокампқа теріс әсер, яғни мидың бұл бөлігі ақпаратты қабылдауға, есте сақтауға және нейрогенезге, жаңа нейрондардың пайда болуына жауап береді. Бұл жерде гиппокампқа кері әсер ету, яғни мидың ақпараттық бөліктерін қабылдауға, яғни есте сақтауға жақсы көмегін береді. Ары қарай дендритті қосылыстар бойынша айтатын болсам, бұлар бұзылады. Олар арқылы ақпарат нейрондық арасында беріледі. Өйткені нейрон клеткалары бұзылыс кезінде, яғни бұлардың арасындағы ақпараттарды сақтап қалады. Ата-ана балаға стрессті жеңуге қалай көмектесе алады деген сұраққа, яғни отбасында қолайлы, тыныш, бағана айтып кеттім, тілектестік атмосфераны сақтау, яғни бұл жерде қолдау әдетке айналуы тиіс. Одан кейін балалар үнемі сөйлесуге, оның тәжірибесіне, сезімдеріне, эмоцияларына байланысты тақырыптарда сөйлесуге тырысуы керек. Одан кейін баланы эмоциялармен білдіруге үйрету. Ары қарай баланың физикалық белсенділігін нығайттыру. Баланың шығармашылық еңбегін қолдану және ынталандыру. Яғни баланы міндетті түрде шығармашылыққа баулуымыз керек. Өйткені шығармашылық арқылы бала өз ойын жеткізе алады. Ол мүмкін суретпен айналысуы мүмкін, немесе өзінің бір бейім, қандай да бір шығармаға бейім, шығармашылыққа бейім болуы мүмкін. Баланың бетін қақпай, өзінің шығармашылыққа баулай отырып, оны ынталандыруымыз қажет. Ары қарай отбасылық дәстүрлер, яғни әдет ғұрыптарды сақтау. Бұл жерде отбасылық дәстүр әркімнің өз орны бар, иә? Бұл дәстүрде міндетті түрде өзіміздің ұлттық менталитетімізге сәйкес дәстүрді аламыз. Яғни, мысалға, ең басында әдет ғұрып ретінде алатын болсақ, мысалға, бізде 7 ата деген бар. 7 атадан аспай қыз алыспайды. Оның барлығы қан тазалығы, жан тазалығы. Және де баланың өсіп, өніп дамуына да әсер, үлкен роль атқарады. Сол сияқты отбасылық дәстүрлерді сақтану, әдет ғұрыптарды сақтау, сонымен қатар. Енді бұл жерде әдет ғұрыптарды сақтау, жаңағы әрбір отбасының өзіндік тарихы болады, өзіндік дәстүрі болады. Осы өзіміздің ұлттық құндылығымызды сақтай отырып, әрбір әдет ғұрыптарды сақтау қажет. Енді бұл жерде айтатын болсақ, мысалға, үлкенге құрмет, кішіге ізет дейді. Міне, үлкенге құрмет көрсете отырып, отбасындағы дәстүрден бастасақ, таңертеңгі аста үлкендердің бата беріп бастауынан
ол бата беру, үлкендерден бата алу таңғы ас алдында. Бұл жерде адамның көңіл күйіне үлкен мотивациялық эмоциясын сақтауға да тырысады. Және ары қарай айтатын болсам, әдет ғұрыптарды сақтау бойынша да жұма күндері өзімізде қолданып жүргендей өлілерге Құран бағыштау сияқты, өлі ырза болмай, тірі байымайды дейді. Міне сол сияқты әрбір өзінің жеке әдет ғұрыптарына байланысты отбасын сақтау қарастырылған. Енді осы айналып келген кезде осының барлығы негізінде бізде мына бүгінгі өтіп отқан сабақтарымыздың жалпы айтатын болсақ, бір жылда 8 рет қарастырылады. Яғни бұның барлығы кіші мектеп, орта мектеп және жоғарғы мектеп болып 3 топқа бөлінеді. Ал енді ата-ана егерде осы кіші мектепте айтылған дәрістер бойынша үлгермей қалып жатқан болса, оны ол орта мектепте де барып тыңдай алады. Немесе кез келген жоғарғы мектепке де барып, өзінің баласының қай сыныпта оқиды, сол сыныпқа байланысты да кіріп, сабағына қатысып, осы дәрістерді ала алады. Және де осы дәрістен позитивті ата-ана мәні мен қағидаттары өзіне алып қайтуы керек. Яғни позитивті тәрбиенің жаңағы қандай да бір бағыттары мен қағидаттарын қарастыру керек. Яғни бұл жерде ұйымдастырушылық қолдау деп айттық бағана. Бұның барлығы сіздердің мектептен, мысалға, былай айтатын болсам, білім бөлімдері, яғни білім басшылары, біз сіздердің білім бөлім басшыларына хат жолдадық. Яғни бұл жерде курс оқыту бойынша барлық осы біздің тараптан қаншалықты сабақтың бар екендігі, сонымен қатар алдыңғы сабақтарда айтылып кетті, алдыңғы вебинарларда айтып кетті, осының барлық түгел өзінің формасымен ұйымдастырылады. Және де бұл жерде ұйымдастырушылық қолдауда, мысалға, бір мектептен кем дегенде 7 адам немесе 9 адам болып ұйымдастырып, енді ақпаратты қолдана отырып, біздер берген ақпараттар болады, чек кітапшалары болады, және де осы әрбір сабақтың өзінің курстың мәні мен мазмұнына байланысты тапсырмалар беріледі. Соған байланысты сіздер ақпараттық қолдау көрсетіп отырасыздар ата-ана мен балаға. Одан кейін бұл жерде озық тәжірибені анықтауды жария етесіздер. Міндетті түрде сіздерге жүктеледі, мониторинг жасау жүктеледі. Ары қарай қызметті ұйымдастыру сапасына мониторинг жүргізу, айтып кеттім жаңа, бұл міндетті түрде жүргізіледі. Мониторинг болмаса ешқандай сапа болмайды. Сіздердің атқарып жатқан жұмыстарыңыз нөлге кетіп қалмауы тиіс. Сол себепті бұл тапсырылған жағдайдың барлығы сіздердің еріктеріңізде болады, бірақ міндеттеледі. Міндетті түрде осыны қолға алып, ертерек жаңағы орталықтарды ашуға ұмтылыңыздар. Келесі. Бұл жерде тағы да айта кететін жағдай, яғни ата-ананың жауапкершілігі, яғни адам қоғамға қызметкер ретінде келгендіктен өзінің қызметін атқара жүріп, мемлекетке сау ұрпақты әкеліп, оны тәрбиелеу, өзінің бала құқықтарымен бірге жүзеге асыру, әрбір деңгейдің әрбір өзінің міндеттелген жұмыстарының артында жауапкершіліктің бар екенін ата-анасы сезіне отырып, міндетті түрде орындамаса, ол айыпты болады деп француз ғалымы
Жан-Жак Руссоның өзі де айтып кеткен. Мінекей. Міндетті түрде ата-ана мен бала мен ата-ананың мақсаттарының орындалуы тиіс. Яғни мүмкіндіктер мен күтілетін үміттің арасында баланың қызығушылығы және оқу әрекеті осы қарама-қайшылықтардың болуының алдын алуымыз керек. Біздің ұрпақ 21 ғасыр салауатты өмір салтын ұстанған ұрпақтар болу керек. Яғни отбасында ата-ана бір-бірімен тығыз байланыста болу керек және қарым-қатынаста болу керек. Сонымен қатар балалармен де әрбір баланың өзіндік жеке тұлға болғаннан кейін өзіндік сипаты болады, мәні болады. Ол баланың әрқайсысымен ата-ана ол бес саусақ бірдей емес, мінез әртүрлі болғандықтан әр баланың мінезі әртүрлі болып келеді. Сол себепті әр балаға жеке жұмыс жасай білу керек. Яғни тәрбиелік маңызы, ата-ананың тәрбиелік рөлі үлкен рөл атқарады. Бұл жерде айта кететін жағдай отбасындағы өзара құрмет, сыйластық, әркімнің өзінің орнының болуы, яғни сенімнің болуы, сонымен қатар отбасында ата-ананың махаббатқа сенімі болмаса, отбасылық құлдырау да болуы мүмкін. Ал отбасылық құлдырау баланың психологиясына үлкен әсерін тигізеді. Мінекей, осының барлығын сіздер болып, біздер болып, барлығымыз жан-жақтан ата-аналарға міндеттеуіміз керек, ата-ананы оятуымыз керек. Ата-ана сезіне білу керек, ата-ана өзінің алдындағы жауапкершілігін міндетті түрде атқару керек. Қазір кейбір ата-аналар өз балаларын мектепке ғана жүктеп қояды. Ол дұрыс емес. Әркім өзі үшін туды, ол баланы өзі үшін баласын тәрбиелеу керек. Көбінесе ер адамдардың жауапкершілігі. Кезінде бізде де болды, матриархат, патриархат деді, бірақ патриархат болды кезінде. Мінекей, сол сияқты әкенің рөлі, әкенің сыйластығы, әке көрген оқ жанар дейді, шеше көрген том пішер дейді. Мінекей, әкенің әрбір қимылы, әкенің әрбір іс әрекеті балаға үлкен бір тәрбие болып қалуы керек. Сонымен қатар шешенің де тәрбиесінің рөлі зор. Шешесі қандай болса, баласы да сондай, қызы да сондай дейді. Әкесі қандай болса, баласы да сондай дейді. Мінекей, көбінесе ата-ананың бірін-бірі сыйлау, қадір қасиетін түсінуі, ар-ожданын сақтауы мемлекетімізге үлкен әсер етеді. Енді бұл жерде айтатын болатын болсам, әкенің үлкен өзінің жауапкершілігі, баланың бойынан әкенің ізгілігі танылу керек. Әкенің өзін, әке де, ана да, ата-ана бір бала болып, баламен бір мезгіл ойнауы керек. Баланың ойын түсіне білу керек. Міне, сонда бұл ойын баланы дамытушы құрал ретінде қарастырылады. Баланың эмоционалды әл-ауқатына әсер етуі, яғни отбасы болып, ата-ана болып, баланы қолдау арқылы әлеуметтік экономикалық мәртебесін көтере отырып, сонымен қатар баланың бойындағы үрей қорқыныштарға үлкен мән берген дұрыс. Яғни баламен сырласып, мұңдасып, кез келген кедергілерді бірге жоюға болатындығын айтамыз. Бұл жерде ұйқының бұзылуы және оның болмауы да баланың мазасыздығына мән беруіміз керек. Әрбір ата-ана өзінің
көз алдындағы баласының не істеп не қойып жүргеніне сырттай ғана бақыламай, мүмкін болса жиі баламен қарым-қатынас жасап, баласының жанын түсінуге тырысуы керек. Сонымен қатар отбасындағы жағдайды да ұстана отыру керек. Отбасының атмосферасын ұстану керек. Әлеуметтік жағдайларына байланысты барлығын елеп ескере отырып, өзін үлгілі ата-ана ретінде тәрбие беру керек. Өзінің проблемасын өзгеге шашпай, мектепке жұмыс жасауға кедергі келтірмей, мектепке керісінше жақсы, шырайлы бір климат тудыру керек. Мен бағана айтып кеткендей, бұл жерде отбасындағы қолайлы тыныштық. Көбінесе отбасы тыныш болатын болса, баланың жаны да тыныш. Бала алаңсыз өмір сүреді. Яғни, әкем бүгін қандай болып келеді? Я болмаса, шешем бүгін мен үшін уайымдай ма? Шешем бүгін мен үшін не істейді дегендей уайымға келмеу үшін, не айтады дегендей сұрақтарды балада туындамау үшін отбасының тыныштығын, тұрақтығын сақтауды міндеттейміз. Одан кейін баламен үнемі ата-ана сөйлесу, қарым-қатынас. Бала тұрмақ, ата-анамен де қарым-қатынас жасау керек. Жиі-жиі қарым-қатынас арқылы адамдар бірін-бірі түсінеді, бірін-бірі біледі. Ары қарай мәселе жеңілдейді. Қарым-қатынастың нәтижесі өте зор. Денонсацияны жүргізу. Құрметті әріптестер, бүгінгі сабаққа байланысты сіздерде сұрақ бар ма? Қандай да бір сұрақ болса, микрофонды қосып айтуларыңызға болады. Мониторингтің үлгісін жібересіздер ма? Міндетті түрде. Анкетаны бересіздер ғой, иә, сіздер әлде өзіміз қарастырамыз ба? Сағым ханым, сіздің даусыңыз естіліп жатырғаны жоқ. Микрофонды жабық тұр сізде, біз естімей жатыр. Микрофоныңыз жабық тұр сіздің. Жақсы, ашылды. Аха, кешіріңіздер. Анкета туралы айтыңызшы, анкетаны қалай оны сізде бересіздер ме, біз өзіміз қарастырамыз ба? Міндетті түрде беріледі. Тыңдаңыздар, мен жаңа айтып кеттім. Микрофон сөніп қалған екен, кешіріңіздер. Барлығы беріледі. Бұл жерде әдістемелік жұмыстан бастап, қайталаймын, анкеталық сұрақтар, сонымен қатар чек-листтар ата-аналарға және балаларға арналған, сонымен қатар қысқа видеороликтерде беріледі. Бірақ мониторинг жұмысын сіздер міндетті түрде ары қарай жылына 2 рет жасайсыздар. Қай кезде сонда? Ау?
Оны өздеріңіздің жоспарларыңызға белгілейсіздер. Мысалы, қазір желтоқсан айында басында бір бастайсыздар ата-аналармен және балалармен жұмыс. Содан кейін жылдың дәл ортасында тағы да бір тексеріп алсаңыздар, жылына 2 рет. Сол арқылы сіздердің жұмыстарыңыздың қорытындысы көрінеді. Неге біз ол мониторингті сұрап отырмыз сіздерден? Себебі бұл жерде қалай айтсам болады? Сіздерде мынау аттестациялық біліктілікті арттыру бар ғой, соғанда өзінің плюстары болады. Өйткені бұл жерде міндетті түрде мониторингтің қорытындысы арқылы сіздердің жұмыстарыңыз, педагогикалық шеберліктеріңіз анықталады. Сіздер жіберген методичкамен мен түгел танысып шықтым. Барлығы ішінде бар екен. Анықтамалар да, сауалнамалар да, видеороликтардың барлығы сабақ. Енді соны Алла жасы ертең емес, арғы күні соны ұстаздарды шақырып ұйымдастырамын ба деп отырмын мен. Тамаша. Бастауыш сыныпты бөлек, орта буынды бір бөлек, жоғары сыныпты бір бөлек бөліп беріп, 3 мұғалімнен бұл ата-аналарды жинап, сол жұмыстарды 42 ай күн өткізіп тастағандай деп отырмын. Сол. Түсінікті, барлығы түсінікті. Жақсы екен ішінде бәрі, қарап шықты. Қай аудан? Материалдар бәрі сол методичканың ішінде де бар, сабақтардың жоспары да бар, ана видеороликтары да бар, мынау нелерді тек қана презентацияларда алып қолдануға болады сол жерде. Осы чатта ма? Осы чатта бізге кеше мен бірінші күні неде қатыстым? Өткен бейсенбі күні қатыстым. Сонда түгел жіберді. Барлық сағаттар, сабақ, вебинарлар несі бар, материалдар, ресурстар толық бізге жіберіп отырады ғой. Толық тұр, толық. Бейсенбі, сейсенбі сайын жіберіліп жатыр. Толық бар. Толық бар, Қашан басталды, содан бері осы күнге дейін бар толық. Тек қана дұрыстап ұйымдастыру керек, сынып жетекшілерді жинап, жоспар бойы, бұйрық бойынша жасалған жұмысты ұйымдастыру керек болды. Жақсы. Енді оны ертерек қолға алу керек, ертерек қолға алып, уже жұмысқа қамдануларыңыз керек. Өйткені сіздер желтоқсан айында мониторинг жаңа сауалнамаларды алуға ертерек бел болуларыңыз керек. Үлгермей қаласыздар. Өйткені бізде 3 буын бар ғой, жаңа өзіңіз айтып кеткенде, кіші буын, орта буын, жоғарғы буын. Мінекей осы 3 буынды жұмыстарын жасау, ол оңай емес, өздеріңіз білесіздер. Бірақ біраз өздеріңізге міндеттелген кәдімгі әрбір педагогтердің өздерінің міндеттелген жұмыстарына жеңілдік болатын болып тұр бұл. Материалдың бәрі дайын өйткені. Тағы да сұрақтарыңыз бар ма? Кімде сұрақ бар? 2 минут уақытымыз бар. Микрофондарыңыз ашық па? Сұрақ жоқ, рахмет, бәрі түсінікті болды. Сәлеметсіз, менде сұрақ бар. Сәлеметсіз бе? Қоя қойыңыз, айта беріңіз. Енді біз бұл жұмысты бастамас бұрын бізге районнан приказ келу керек қой. Бұйрық, Бұл дұрыс қой, бұйрық берілу керек. Бұрын Бойынша бір кабинетті ашасыздар, жабдықтап жасайсыздар. Пока бұйрықты тосып отырмыз. Келгеннен кейін уже бастауға болады, Келді, біз ұйымдастырдық уже. Оға дейін жоспарлай беріңіздер. Уақытты жоғалтпай жоспарлай беріңіздер, өйткені ол керек дегенше, міндетті түрде жоспарлай беріңіздер, ертерек қимылдасаңыз, ертерек қол жеткізесіздер. Қай жерде не болады, қандай мебель болады, қай жерге нені орналастырасыздар, оның барлығын түгел қарастыра беріңіздер. Бұйрық келсін деп күтіп отырмаңыздар, жарай ма? Жақсы, рахмет. Жақсы, рахмет сізге де. Суалыңызға.
Сұрақтарыңыз бар ма? Сұрақтарыңыз болып жатса, жекеге де жазсаңыздар болады. Әлеуметтік желі 24 сағат қосулы. Міндетті түрде WhatsApp-қа да жібере беріңіздер сұрақтарыңызды, жауап береміз. Күтіп отырмай-ақ қойыңыздар, жазып жіберсеңіздер болады сұрақтарды. Әркімнің өзінің регионына байланысты кураторлары бар, кураторлар жауап беруге міндетті. Сұрақтарыңыз жоқ болса, сабақты аяқтайын. Жақсы, аман сау болыңыздар. Саулықтарыңызды тілеймін. Назар аударғаныңызға рахмет.